عليكم السلام، أخبارنا صالح؟ سالم يتسدرني. وعليكم السلام. Сәлеметсіздерме? Жақсы, шүкір. Жаман емес, бір қалыпта. Уағалейкум ассалям. Жақсы, жақсы, шүкір. Дайындықтарыңыз қалай отыр? Қанша жинап жатырсыздар? Şükür, jaqsı ba. Сәлеметсіз бе, Жетісайдан дейді. Саламатсыздар ма? Жақсы, жақсы. Нұсқа ма дейді? 35-50 деген нұсқа. Білмеймін, бұл нұсқаны біз таламаған екенбіз. Қазір осыны талдаймыз, бұйырса қазір кішкене адамдар жиналсын. Күте тұрайық. 110 балл, математиктен 16-17 дейді. Математика аз болып тұр екен ғой сізде. Жақсы ғой, жүрміз ғой. Сол дайындықтар отыр қазір өзімнің. Сол үшін қол босамай кетті. Соңғы рет қашанымызға болғанды? Соңғы рет есімде жоқ, бір ай болған жар. 2016 жылғы дегенде осы 35 еулілер 2016 жылғы кітапшалар. Одан кейін басқа кітапша шықпайды. Мемлекеттің өзінің шығарған 60 нұсқасы ғана бар болды. Бастай беретін шығармыз, өйткені адамдар жинаған сияқты. Мен берілген группаға салып қойдым. Қазір 35-01-ден 35-60-қа дейін ғана шығарған болды. Басқа мемлекеттің шығарғаны жоқ. Басқа анау шығып жүрген варианттардың бәрі ол жеке бір кәсіпкердің істеп отырған жұмысы. Ол мемлекеттің оған қатысы жоқ. Уағалейкум ассалям. Қандай группа дейсіз ба? Так, сонымен бізде алғашқы есеп. Алғашқы есеп 8 сантиметрді қысқармайтын бөлшек түрінде көрсетіңіз дейді. 8 сантиметрді дейді. Енді мына жерден ішінен қайсынан 8 шығады, сол есептің жауабы деген сөз. Жақсы, енді сұрақтарыңызды соңына қарай қойсаңыздар, қазір енді біз бастайық. Так, 8 сантиметр. Мынау мысалы 2000 метрге келтіретін болсақ, мынау 2100 метр бөлінген 25 болады, одан 8 сантиметр шықпайды. Мынау 200 сантиметрді 15-ге бөлсек 8 шықпайды. Мынау 200 метрді 25-ге бөлсек, мына жерде міне 8 шығады. Мына тұр, есептің жауабы сан нұсқасында. Мына метрді сантиметрге келтірген кезде 8 сантиметр шығатын жауапты іздейміз. Болды, есептің жауабы сан нұсқасында. Келесі. Екінші есеп. Егер әкесіне 46 жас, ал ұлына 16 жас болса, қанша жылдан кейін әкенің жасы баланың жасынан 2 есе артық болады, дейді. Қараңыздар. 46 жаста болса қазір әкесі, 18 жылдан кейін ол қаншада болады? Екеуін қосамыз, 46-а 18-ді қосамыз, ал 64-те болады. Енді онда баласы 32-де болу керек, екесі үлкен болу үшін. Енді 18-ді 16-ға қосамыз, 34 болады, яғни дұрыс болмай қалды. Баласы 34-те, әкесі
64 деп болды, екі есе үлкен емес, демек а емес деген сөз. Бұны тексереміз. 56 жаста болады 10 жылдан кейін, баласы 26-да болады. Екі есе үлкен емес, дұрыс емес. 14-ті көреміз. 46-ға 14-ті қосамыз 60. Ұлы 30-да болады. Міне дұрыс есептің жауабы сан нұсқасы болады. Өйткені ұлы 30 жаста, әкесі 60 жаста болады. Екі есе артық болады. Есептің жауабы сан нұсқасында. Келесі, үшінші есеп теңсіздікті шешіңіз дейді. Мен былай қарағанда мына жерде не бізде тең бар, сондықтан есептің жауабы мынау емес, точно инау емес. Иә, мына үшеуінің біреуі. Енді мына табу үшін біз есепті шығара салып, шығарып та көрсете салайын. Шығармайын десеңіздер, анай әдіс болады. Мына 4 екеуінің біреуі болатын сияқты менің ойымша. Енді ана қойып көреміз, екі жақтан бірдей қайсысынан шығады сол есептің жауабы. Мысалы 4-ті қоямыз мына жерге. -1-ді қоямыз. Сосын -4-ті қоямыз. Қайсысынан екі жақтан бірдей жауап шығады, сол есептің жауабы болады. Ал бұны шығарудың көрсете салайын қалай болады. Так. Үшінші есеп. 0,125-тің x минус 4 дәрежесі кіші немесе тең 16-тан 1 x дәрежесі. Енді мынау бізде 4-тен 1 x минус 4 дәрежесі, ал мынау 4-тен 1-дің квадраты. Мына квадрат, осын қасында x тұр, екеуі көбейтіле салады. Сонымен 4-тен 1 мен 4-тен 1 мына жерде тең қалып кетті. 4-тен 1 мен 4-тен 1 қысқарады. Сол қысқарған кезде мынау 1-ден кіші сан. Сонымен былай қарай ауысады. X минус 4 үлкен немесе тең не болады? 2x-тен болады. Сонымен x мына жақта көп, сондықтан мен x-ті мына жаққа жібере саламын. Былай қарай өткізсек x болады. Сонда x кіші минус 4-тен, яғни есептің жауабы не болады? Минус 4-тен кіші деген сөз, былай қарай кетеміз деген сөз. Минус шексіздіктен минус 4-ке дейін, яғни d нұсқасы. Келесі төртінші есеп, тригонометрия өрнек күйінде берілген. Синус 50 градус көбейтілген косинус 10 градус қосылған косинус 50 градус көбейтілген синус 10 градус дейді. Так, бұл жерде дайын тұрған формула синус альфа косинус бета, косинус альфа синус бета, яғни синустың косинусының формуласы, яғни 50 мен 10-ды қос деп атыр. Сонда синус 60 градус болады. Ол синус 60 градустағы мәні түбірасты 3 бөлінген 2 а нұсқасында тұр. Келесі 5-ші есеп. Теңдеуді шешіңіз дейді. Синус пи бөлінген 4 азайтылған x тең 2-ден 1-ге. Қарапайым теңдеу, бірақ бір нәрсені жақсылап ескеруіміз керек. X-тің алдында минус тұр, сондықтан мына екеуінің орнын ауыстырамыз біз. Синус x минус пи бөлінген 4 деп. Сол үшін мынаның алдына минус шығады. Минус 2-ден 1. Енді ары қарай шығара берсек болады. X минус пи бөлінген 4. Мынау бізде формула бойынша минус 1-дің n плюс 1 дәрежесі болады минус болғандықтан. Пи бөлінген 6 қосылған n. Енді мына пи бөлінген 4-ті, минус пи бөлінген 4-ті, мына жаққа плюс пи бөлінген 4 қылып өткіземіз. Минус 1-дің n плюс 1 дәрежесі пи бөлінген 6, мына қосылған пи бөлінген 4, қосылған пи n міне. Дәл осылай қалады есептің жауабы. Мыналарды бір-біріне ортақ бөлім беріп қосуға болмайды. Так, енді ол бізде қай жауапта тұр? Мына жерде қазір көрінбей қалған екен. Менің ойымша ол так д нұсқасында тұрған сияқты. Мына жерде екені мына көрінбей қалды, мына жерде минус па плюс па екені белгісіз. Енді осы ғана келетін плюс 1 деген д да ғана тұр. 6-шы есеп анықталу облысын табыңыз дейді. Так, бізге логарифмдік өрнек берілген. Логарифм функция, логарифм негізінде 2, саны x минус 7. Өте оңай есеп, логарифм анықталуын жаттау керек. Мына саны x минус 7. 0-ден үлкен болу керек. Тең жоқ. X үлкен болады 7-ден. Бұл есептің жауабы. Яғни, не деген сөз? 7-ден плюс шексіздікке дейін кетеміз деген сөз. Жай жақшамен болу керек. Сосын жауап ол D нұсқасында. Келесі 7-ші есебі. 7-ші есепте шардың бетінің ауданы дейді. Яғни 4 пи r квадрат. Осы бізде 81 пи сантиметр квадратқа тең дейді. Онда көлемі қандай дейді? Көлемін табыңыз деп сұрап жатыр.
Пи мен пи қысқарады. Сонда r квадрат тең болады бізде. 81 бөлінген 4. Яғни бұл жердің радиус табатын болсақ 9 бөлінген 2. Енді көлем табу үшін көлемнің формуласы шардың көлемінің 4 бөлінген 3 пи r куб тең 4 бөлінген 3 пи көбейтілген r куб, яғни 9 бен 9-ды көбейтсем 81, оны тағы да 9-ға көбейтеміз. 2-нің кубы 8. Енді 4 пен 8 қысқарса 2, 3 пен 9 қысқарса 3, 3 пен 81-ді көбейтеміз. 243 бөлінген 2 пи сантиметр куб есептің жауабы Е нұсқасында тұр деген сөз. Келесі 8-ші есеп сызбамен берілген. Сызбаға жақсылап мән береміз. Мынау бізде табанда жатқан теңгерлі үшбұрыш екенін түсінікті болып тұр. Өйткені мынаны да бөлген кезде тура қақ ортасына бөлген мынаны. Сондықтан мынау екеуі тең деген сөз. Одан кейін мынау бізде мыналар медианалар. Былай жүргізілген, былай жүргізген екеуі де медианалар. Бізге мына DO кесінісінің ұзындығын тап дейді. Мынау бізде перпендикуляр түсірілген мынаны түсінікті ғой. Енді оны қалай табамыз? Мысалға мен мына жерде K нүктесі деп белгілеп алайын. BK деп. Осы сызбаның өзіне бірден шығара беремін. Міне BK. BK-ны табу үшін бізде мынау да 9 ғой. А оның жартысы мына жер қанша? 4,5 қараңыздар. Міне 4,5. Енді мынау 4,5, мынау 9. Ол не деген сөз? Демек, мынау бізде мына бұрыш 30 градус дегенді білдіреді. Мына Б бұрышы. Неге? Өйткені 30 градусқа қарсы жатқан қабырға гипотенузаның жартысына тең болып тұр. Демек, мына Б бұрышы 30 градус болса, С бұрышы мына жер 60 градус деген сөз. Мына жер. Ал 60 градусқа қарсы жатқан қабырғаны табу өте оңай. Мына БК-ны табу үшін мына 30 градусқа қарсы жатқан қабырғаны түбірасы 3-ке көбейте саламыз. Сонда БК бізде 4,5 түбірасы 3 болады. Мына жерге жазып қояйын. БК тең 4,5 түбірасы 3. Енді жақсы, енді бізге БК емес, мына БО керек. Ал біз білеміз, медианалар қиылысу нүктесінде 3-тің 2 деген қатынасында бөлінеді. Яғни мына ОБ дегеніміз медиананың, жалпы медианың 3-тен 2 бөлігін құрайтын жер. Сондықтан ОБ-ның табу үшін мен мынаны 4,5-ды 3-тен 2 көбейтем. 4,5 түбірасты 3 көбейтілген 3-тен 2. Сонда мына екеуі қысқарса 1,5, 1,5-мен 2 көбейтіледі. 3 түбірасты 3 болды. Міне ОБ 3 түбірасты 3 болды. Енді ДО-ны табу үшін ДБ-ның квадратынан 36-дан 3 түбірасты 3-тің квадратын азайтамыз. Яғни 36 минус 27, иә? ДО-ны тауып отырмыз, қараңыздар. 36-дан мынаның квадраты бізде 27-ні азайтамыз. Түбірасына алған кезде қанша шығады? 3 деген жауап шығады екен. Ол Е нұсқасында. Так, келесі. 9-шы есеп. А және Б нүктелері берілген. О нүктесі АБ кесінісінің ортасы. О нүктесінің координатасын табыңыз дейді. Енді өте оңай есептердің қатарына келеді бұл. Қазір мен берілген жазайын. 9-шы есеп. Так, А нүктесі 2-де 6. Б нүктесі минус 6-да 14. Екеуінің ортасындағы нүктені табу үшін О нүктесін екеуін қосамыз да 2-ге бөле саламыз. Яғни 2 мен минус 6-ны қосамыз минус 4, 2-ге бөлеміз минус 2. 6 мен 14-ті қосамыз 20, 2-ге бөлеміз 10. Минус 2 мен 10 деген жауапты іздейміз ол. Б нұсқасында. Келесі. 10-шы есеп теңдеу түрінде берілген. Яғни 3 бөлінген түбірасты 3х азайтылған 0,10-3 тең 0,10-7 қосылған х түбірасты 3. Енді бұл жерде түсінікті х-ті бері қарай жинап алам, сандарды ары қарай жинаймыз. Бері қарай алып келетін болсам, 3 бөлінген түбірасты 3 азайт х-ті алдында, мынада да х бар түбірасты 3. Ал мына екеуі қосылса 1 береді. 1-ді береді. Енді ортақ бөлім, мына жерде мен x-ті жақшының сыртына шығарып жіберетін болсам, ортақ бөлім қанша болады?
Tüp rastı 3 boladı. Ya mına jerde qarañızlar, tüp rastı 3 boladı. Sosun mına 3 azaytılğan ne bolat mına jerde? Tüp rastı 3 pen tüp rastı ortak bölüm berim 3 bolat. Qarañızlar ne bolat mına jerde degiz. X köbildigen mına ekeu 0, X köbildigen 0 teng 1. Al hiç qanday sandı 0-ge köbitkeñizde 1 degen san çıkpaydı. Sonuqtan bul eseptiñ şeşimi joq S nusxasında. Ta kelesi 11-nji esep. Teng deudi şeşiñiz deydi. Ta 4 bölüngen x azaytılğan 8 bölüngen x plus 3 teng 2-ge. Endi javaptarın orına koyuğa da bolat negizinde. Şıqara salsaq da bolat eşqanday qıyındığı joq. Ortak bölüm berik. Ortak bölüm x, x qosılğan 3. Sonda 4-ge x qosılğan 3 bersek 4x qosılğan 12 mınağan 8 beremiz. X de beremiz, to есть тең 2. Енді мына жақта үстінде 12 азайтылған 4x тең мына жақта мынамен көбейтілетін болса 2x квадрат и 3 пен көбейтіледі 6x. Сонымен 2x квадрат мына бері қарай алып келсек плюс 10x мынаны бері қарай минус 12 тең 0 болайын деп тұр. Сонымен бәрін 2-ге бөлдірсек x квадрат қосылған 5x минус 6 тең 0 бұл жерден шығатыны минус 6 мен 1. Так, минус 6 мен 1 деген А нұсқасында тұр. Келесі. 12-ші есеп өз белгілі функцияны табыңыз дейді. Қараңыздар, мен жазып шығайын. 1 дейді. Бірінші нөмірде мынандай функция. Y тең 3 бөлінген 4 x. 2. Y тең 7-нің минус x дәрежесі. 3. Y тең 11 бөлінген 4-тің минус x дәрежесі. Және 4-ші функция бізде y тең 3 жарым x. Бұл есепті енді анықтау үшін, өспелі или кеммелі екен анықтау үшін, мына минус деген нәрселердің құтылу керек бірінші. Сонда мынау бізде түсінікті, ал мынаны минустан құтылатын болсақ, бұл не болады? Екіншісі, y тең болады қаншаға? 7-тен 1-дің x дәрежесіне. Осындай түрге келтіріп аламыз. Мынаны да сөйтеміз, 3-ті де. Y тең болады 4 бөлінген 11-дің x дәрежесі. Енді өспелі деген сөз, мына x-тің саны бар ғой, мына саны бірден үлкен болу керек. Егер байқасаңыздар, мынау бірден кіші, бұл кеммелі функция. Екінші, мынау бірден кіші, кеммелі функция. Үште, мынау бірден кіші, кеммелі функция. Төртте, мынау бірден үлкен, өспелі функция. Есептің жауабы тек қана 4 ол С нұсқасы. Үшеуі кеммелі, төрт қана өспелі функция. Келесі есеп бізде жүйе түрінде берілген. Енді бұны табу қиын нәрсе деп айта алмаймын мен. Орнына қоя саламыз. Он бір Б дейді. Он бірді Б деп жатыр. Қай жері Б бұның? Так, бәрін 2-ге бөлдік, x квадрат. Қалайша b болады, ол a болады. Сөйтіп оған не алмай қояйық, уақыт кетіп отыр. Енді мынаны қараңдар. 2-нің кубы бізде қанша? 8, 8-ді 3-ге көбейтсек, 54 деген сан шықпайды. Так, 1 мен 3 дейді. 1-ді 2 болады, мынау 3-тің кубы 27, 27-ні 2-ге келсе 54 шығады. Мынау келіп тұр мына. Қалғандары мына 3 пен 1 деген ол келмейтіні түсінікті болып тұр. 2 мен 1 дегенді қойсақ ол да келмейді. Минустар мына мүлдем келмейді. Енді ол жауап түсінікті болып тұр бізде. 1 мен 3 екені. Так, келесі. Мынау бізде жүйе, теңдеулер жүйесін шешіп, y1 мен y2-нің мәнін қосыңыз дейді. Кеттік 14-ші есепті шығару керек екенімізге ол жерде жүйе берілген. Жауаптарын орнына қоя алмаймыз. Қараңыздар, 3x қосылған y тең 6. Одан кейін ондық логарифм x қосылған 4 қосылған ондық логарифм y азайтылған 1 тең 1. Мына жүйені шешіп, бізге мына y-тердің
қосынысын табу керек. Ол үшін кәдімгідей шығарамыз. Мына жерден y-ді өрнектеп алайық үстінен. y-тен 6 азайтылған 3x. Осыны алып келеміз де мына жаққа қоямыз. Сонда lg x қосылған 4 қосылған lg мынадан 1-ді азайтқан кезде минус 1 болған кезде 5 -3x болады. Тең 1-ге. Ары қарай, енді логарифмдер қосылған кезде біз білеміз сандары көбейтіледі. Сонда lg x қосылған 4 5 азайтылған 3x тең болады 1-ге. Енді біз білеміз, мынау lg деген 10 екен білеміз. 10-ның 1 дәрежесі мынаған тең. Яғни мына жақшаны ашып тастаймыз қазір. 5x азайтылған 3x квадрат қосылған 20 азайтылған 12x тең 10-ның 1 дәрежесі 10. Енді осы жерден барлығын мына жаққа өткіземін. Минус 3x болғандықтан. Плюс 3x квадратты өтеді. Так, мына екеуінен минус 7x шығатын еді. Мына жақтан мына жаққа өткізген екен. Плюс 7x болады. Мына 20-ны азайтсақ минус 10 тең 0-ге. Енді не істейміз? Мына жерде дискриминант шығарайық. Дискриминант шығаратын болсақ x тең. Так. 49 қосылған 120 тең 169 болады. Демек x1 мен x2-ні табатын болсақ, бұл жерде минус 7 плюс минус 13 бөлінген 6. Енді бұл жерде не болады? Азайтты қосатын болсақ 6 1 шығады. Азайтатын болсақ минус 20 бөлінген 6 минус 10 бөлінген 3 болады. Бұл бізде x-тер. Енді бізге не керек? Y керек. Y табу үшін мына жерге қоямыз. Яғни Y тең 6 азайтылған 1-ді қоямыз. 1-ді қойсақ 3 шығады. Екіншісі Y2-ні табу үшін 6-тан азайтамыз мынаны. Мына минус пен минус плюс болады біріншіден. Сосын мына 3-ке көбейткен кезде 3 пен 3 қысқарып кетеді мына 3-і. 10 қалады. Тең 16. Енді 16 мен 3-ті қоссақ жауабы қанша? 19. Сонымен ол бізде қай жерде? B нұсқасында. 15-ші есеп теңсіздіктер жүйесін шешіңіз дейді. Так, берілгені 3x үлкен 24 қосылған 11x 5x азайтылған 1 кіші 6 азайтылған 2x x үлкен немесе тең 0-ден дейді. Енді бұл түсінікті нәрсе, барлығын былай қарай жинайын, мен 24-ті бері қарай алып келейік. Минус 24 үлкен, мынау 8x болсын. Мынау бері қарай алып келсем 7x кіші 7 болады. Мынау осылай тұра береді. Одан кейін істейміз, 8-ге бөліп тастаймыз. Сонда минус 3 үлкен 0-ден. Так, мына жерде 7-ні бөлсем x кіші 1-ден, x үлкен немесе тең 0-ден. Мына үшеуін істейміз, қиылыстырамыз. Так, мынау минус 3-ден кіші деп отыр. Минус 3 деген сан міне, осыдан кіші. Енді мынау не деп отыр? 1-ден кіші деп отыр. 1 деген сан осыдан кіші. Мынау не деп отыр? 0-ден үлкен дейді. 0 деген мына жерде. Одан үлкен. Енді бізге үшеуін де қиылысқан жер керек. Бізде үш рет қиылысқан жер мүлдем жоқ. Мына үш теңсіздікте қиылысу керек. Үшеуі де қиылысқан жоқ, сондықтан бұл есептің шешімі жоқ деген сөз. Ол E нұсқасында. Бұл бітті. Келесі. 16-шы есеп. Так. 16 десек, тізбек берілгенімізге рекуренті түрде A8-дің мәнін табыңыз дейді. Мынандай есеп. Берілген жазайын мен. A1-ді берген бізге 1-ге тең. A2 минус 2-ге тең, A3 1-ге тең. Сонымен A
n plus 3 деген форма беріпті бізге. An қосылған an plus 1 қосылған an plus 2 дейді. Қазір мен енді біраз адамды мына жерден шығаруға тура келеді қазір. Тыңшталыңыздар, мен қателескен жоқпын. Дұрыс шығардым жаңа. Так. Ары қарай. Бізге A8 табу керек. Енді. Кет A8-ді табу үшін бізге n-ге қанша қою керек қараңыздар? 5 қою керек мына жерге. Сонда қараңыздар. A8 шығады. Мен n-ге 5 қойдым. Сонда A5 қосылған A6 қосылған A7. Ал менде A5-тің өзі де жоқ. Ал A5-ті табу үшін не істеймін мен? Мына жерге 2 қоям. Сонда мынау A5 болады. Мынау не болады? A2 қосылған A3 қосылған A4 болады. Ал менде ол да жоқ. Мынау да жоқ. A4-ті табу үшін не істеймін? Мына жерге 1 қоям. Сонда мынау A1 қосылған A2 қосылған A3 болады. Міне. Демек, бірінші A4-ті тауып аламыз. A4-ті табу үшін бізде үшеуі дайын міне. A1 1, A2 минус 2, ал мынау 1 тең 0-ге. Так, бұл бізде не? A4. Енді A5-ті табамыз мына жерге қойып. A5-ті табатын болсақ, A2 деген бізде минус 2, A3 дегеніміз 1, A4 дегеніміз 0. Қанша? Минус 1. Так. Енді A5 табылды. A6-ны табамыз енді. Қараңыздар, A6 жоқ бізде. A6-ны табусынан 3 қоямыз, сонда A3 қосылған A4 қосылған A5. Так, A3 дегеніміз бізде міне 1. A4 дегеніміз 0. A5 дегеніміз минус 1. Тең 0-ге. A6 0 болды. Енді A7 керек. A7-ні табу үшін мына жерге 4 қоямыз, онда A4 қосылған A5 қосылған A6. A4 0-ге тең, A5 минус 1-ге тең, так A6 0-ге тең. Тең минус 1. Енді болды бізде, мынаның бәрін таптық. A5 дегеніміз жаңа шықты минус 1, так A6 дегеніміз 0, A7 дегеніміз минус 1, минус 2. Есептің жауабы минус 2 болады екен D нұсқасында. Келесі 17-ші есеп туынды. Y тең X-тің 12 дәрежесі азайтылған 3X-тің 7 дәрежесі қосылған 41-дің 11 дәрежесі дейді. Енді туынды дегеніміз бізде оңай нәрсе. 11 алдына түседі. X квадрат минус 3x'тің 7 дәрежесі қосылған 41-дің 10 дәрежесі болады. Одан кейін бұл бізде күрделі функция болғандықтан мынаның туындысы бар. 12x'тің 11 дәрежесі азайтылған 21x'тің 6 дәрежесі болды. Мынаның туындысы 0. Мұны дәл осылай тұрады. Есептің жауабы А нұсқасында. Келесі 18-ші есеп. Мынау бізде параболамен шектелген фигура ауданы, мына түзумен шектелген және параболамен шектелген. Енді мынаны біз клеткаға бөліп істейтін болсақ, жауапты табу өте қиын ол жолмен. Сондықтан, x-тің дәрежесі 2 деп қоямын. Анау ма? Онда тұрған ештеңе жоқ қой. Бір қате іздеп, қате табу үшін кірген адамға ұқсайсыздар негізінде. Білмеймін. Бір білім үйрену үшін емес, қате табу үшін кірген сияқтысыздар. Так, мына жерде жаңа клеткаға бөліп шығару қиын деп айтып жатырмын бірден. Өйткені 9 деген 9 клеткаға бөлу керек, ол қиын. Сондықтан біз не істейміз? Кәдімгі шығару жолын саламыз. Мынау параболаны теңдеу керек бізге. Параболаны теңдеуді жазу өте оңай. Мына төбесінің координатасын білсек болды. Бұның координатасы 3 пен 0. Демек, параболаның теңдеуі не болады? Y тең x минус 3 болады. Соның квадраты плюс 0. 0-ді жазбай қойсақ болады. Парабола жоғары қарай анықтан, мынаның алдында плюс тұр. Демек, бізде бұл не? X квадрат минус 6x плюс 9. Мына параболаның теңдеуі.
Енді бізде парабола ғана тұр, басқа ешқандай түзу жоқ, ештеңе жоқ. Шектері 0 мен 3. Интеграл 3 пен 0-ді аламыз. X квадрат минус 6x плюс 9 dx болды. Осымен шығады есептің жауабы. Алғашқымызға x куб бөлінген 3 азайтылған 3x квадрат қосылған 9x 3 пен 0. Так, 3-ті қойсақ мына жерде 27 3-ке бөлеміз 9. Азайтылған мынаған қойсақ 27, мынаған қойсақ 27. 0-ді қойсақ 0 болады, сондықтан қойдың қажеті жоқ. Есептің жауабы 9. Так, келесі 19-шы есеп. Қабырғалары 8 см және 15 см болатын тік төртбұрыш шеңберге іштей сызылған дейді. Шеңбердің ұзындығын табыңыз дейді. Өте оңай есеп. 18, немесе 19 екен. Бір шеңберге шеңбер ұқсамай қалды. Осыған мынандай тік төртбұрыш іштей сызылған. Мысалы, тік төртбұрыш іштей сызылған, бұның қабырғалары 8 және 15. Енді бізге осы шеңбердің несін тап деп, ұзындығын табу үшін бізге не керек? Радиус керек. Ана 15, мынау 8 болса, 225-ге 64 қосамыз 289, 17. Міне. Мынау бізде шеңбердің несі? Диаметрі. Яғни диаметр тең 17, ол бізде әр неге тең? 2 радиусқа тең. Ал шеңбердің ұзындығының формуласы L тең 2 pi r. Яғни 17-тің қасына нені? Пи-ді жалғастырамыз. Бітті. 2 r и pi тұр. 17 pi болады есептің жауабы С нұсқасында. Келесі 20-шы есеп бөлшекті қысқартыңыз дейді. B квадрат минус 4a квадрат минус b плюс 2a бөлінген b квадрат минус 4a квадрат дейді. Енді бұл есепті әртүрлі жолмен шығаруға болады. Сан беріп шығаруға болады бір әдісі. Бұның орнына 2-ні, аның орнына 3-ті мысалға беріп шығаруға болады. Немесе бұны кәдімгідей көбейтуге жіктесек те болады. Көбейтуге жіктейтін болсақ, бұл бізде қалай болады қараңыздар. Мынау b квадрат b минус 2a b плюс 2a деген формула мынау. B квадрат минус a квадрат былай жіктеледі. Ал мынаны жақшаға алатын болсам, минус деп жақшаға алсам, b минус 2a болады міне. Астында да сондай не тұр? B минус 2a мен b плюс 2a тұр. Енді жақшаның сыртынан b минус 2a-ны шығарамын жоғарыдан. Сонда b минус 2a жақшаның сыртынан шығаратын болсақ, мынау қалады b плюс 2a, мынаның орнында минус 1 қалады. Бөлінген b минус 2a, b плюс 2a. Мына екеуі қысқарады. Болды, қалғаны есептің жауабы. B қосылған 2a минус 1 бөлінген b қосылған 2a. Ол a нұсқасында тұрған сияқты. Болды. Келесі 21. Так, 21-ші есеп ол жұмысқа байланысты есеп. Жақсылап мән береміз. Оңай есеп деп айта алмаймын, әрине кішкене күрделірек. Кімде берілген жоқ болса, басып алыңыздар. жалпы былай, бұндай жұмысқа байланысты есептерде біз былай істейміз. Міне, екі адам бірігіп бір жұмысты 20 күнде орындайды деген нәрсе былай. Міне, екі адам бірігіп, яғни 20 күнде, міне, екеуі бірігіп, бір бөлінген x пен бір бөлінген y жұмысты бітіреді. Екі адам бірігіп бір жұмысты бітіреді, міне. Түсінікті ғой, міне. 20 күнде, міне. Ал x пен y дегеніміз не? X пен y мынаның бір өзі істейтін уақыт, ал мынау екінші жұмысшының бір өзі істейтін уақыттары. Мынау сонда екеуінің жылдамдықтары сияқты. Екеуінің жылдамдықтарын қосып т-ға көбейтсек, мынау жұмыс шығады деген сияқты ғой. A көбейтілген, n көбейтілген та сияқты. Енді бұл жерде ары қарай не айтылып отыр? Екеуі бірлесіп 8 күн жұмыс істейді, қараңыздар. Екеуі бірлесіп 8 күн жұмыс істейді.
Ar qaray. Жумусу биткен жок айла. Не істейді? Бірінші адам, қалған жұмысты бірінші адам, яғни 36 күнде не істейді? Бітіреді жұмысты. Міне, жұмыс бітті дегенді білдіретін ол бір деген. Бір жұмыс аяқталды. Екеуі бірге 8 күн жұмыс істеді, қалған жұмысты бірінші жұмысшының өзі ғана істеді міне. 36 күн. Сұмтой. Енді бізге сұрақ қойып отыр. Осы жұмысты, мына қалған жұмысты. Мынау істесе қанша күнде бітіреді деп отыр. Енді жоғарыдан битейін. 1 бөлінген 2 пен 1 бөлінген 2 тауып алайын. 20-дан 1-ді, 20-ны бөлшіріп, осыны әкелем де мына жерге қоясам. Маған x пен y-ді тауып алу керек өшім. Сонда 8 көбейтілген мынау бізде 20-дан 1 қосылған мына 36 бөлінген x тең 1-ге. Мынаны былай қарай өткізіп жіберем. Сонда 36 бөлінген x тең мына екеуін қысқартып жіберсек 4-ке 5-тен 2 болады. Бірден азайтамыз 5-тен 3 болады. Енді осы жерден x табатын болсақ, x тең болады 36 көбейтілген 5 бөлінген 3. Так, мына екеуі қысқарса 12 60. Мына нені білдіреді x деген? Егер бірінші жұмысшы бір өзі істесе, мына жұмысты 60 күнде бітіреді деген сөзіне. Енді мен y-ді тауып алайын. Мына жерге қойып. 1 бөлінген 60 қосылған 1 бөлінген y тең 1 бөлінген 20. Бай қарап өткіземіз. Сонда 1 бөлінген y тең ортақ бөлім 60 болады. Мына жақта маған 2-ні береміз, е? Мына бай қарап өткізіп отырмын. Сонда 2 азайтылған 1. Мына 3 береміз ғой, мына кешіресте 3 береміз, 3-тен 2 болады. Сонымен мына екеуі қысқарса мына 30-дан 1. Демек y қанша? 30. Бұл жерде не түсінеміз, қараңыздар. Мынау бір өзі істесе 60 күнде бітіреді бірінші жұмысшы. Ал екіншісі 30 күнде бітіреді. Демек мына екінші жұмысшы маған қарағанда 2 есе тез жұмыс істейді деген сөз. Сонда мына қап кеткен жұмысты мына 36 күнде орындаса, мына бірінші жұмысшы мынау қанша күнде орындайды? 18 күнде орындайды. Неге? Өйткені мынаның жылдамдығы мынаған қарағанда 2 есе көп екенін түсіндік мына жерден біз. Сонда мына есептің жауабы 18 болады А нұсқасында. Так, келесі 22. Так, модуль астында котангенс 2x қосылған π бөлінген 4. Так, тең кіші екен. Тұбырасы 3 бөлінген 3. Так, модульдік теңсіздіктер білеміз жүйеге айналып кетеді. Егер модуль кіші болып тұрса, сонда біз мынау жүйе күйінде жазамыз. Котангенс 2x қосылған π бөлінген 4 кіші тұбырасы 3 бөлінген 3-тен. Екіншісі котангенс 2x плюс π бөлінген 4 үлкен болады и мынау минус болады енді. Енді осыны қалай шығарамыз? Бұл әрине шеңберге негізделген шеңберге саламыз кәдімгі. Одан кейін катангенстің мынандай теңсіздіктерінде тек қана шеңбердің мына жоғары жағы ғана қолданылады. Катангенстің жоғары жағын қолданамыз, өйткені екеуі де катангенс. Енді не істейміз? Мынаған қарайық. Мынау бізде қандай сан? Оң сан. Сосын мынаның кестедегі мәні π бөлінген 3 60 градус, е? Мына катангенс. Енді таңба кіші болса, катангенсте солға қарай бойылады. Бұл бітті мынау, үсті бітті. Енді астында мынау қандай сан? Минус сан. Енді бізде катангенстің таңбасын білеміз ғой, плюс минус екен. Минус сан болғандықтан минусқа қарай сызық сызылады. Таңба үлкен. Мынаның кестедегі мәнін жазып қояйық. Минус π бөлінген 3-тегі, тұбырас бөлінген 3-тегі мәні π бөлінген 3. Минус болған кезде бір сан жетпей қалады. Енді таңба үлкен. Үлкен деген сөз бұл оңға қарай бойы деген сөз. Мына екеуінің қиысқан жері шықты. Мына есептің жауабы. Есептің жауабы емес әрине ол. Пока. Әлі біткен жоқ. Мына сонда бізде есептің жауабы мынау жүйенің қиысқан жері мына жер. Енді мына π бөлінген 4-ті не істейміз? Екеуінен де азайтып аламыз. Надан да надан да. Сонда π бөлінген 3-тен азайтамыз π бөлінген 4-ті. Ортақ бөлім 12, мынаған 4 береміз, 3 бөлеміз. Π. Мынадан мынау шықты. Енді 2π бөлінген 3-тен азайтамыз π бөлінген 4-ті. Ортақ бөлім 12. Так, мынаған
Неге дейсіз ба? Катангенсте сондай. Катангенспен косинус та минус болған кезде, өлшем бірлік жазған кезде, мына бұрышын осылай бір сан жетпей арасына. Или пиден азайтамыз деп айтамыз ғой, екінші ширекте. Так, мынаған 4 береміз, 8, 8-ден азайтамыз, мынаған 3 береміз. 5 пи бөлінген 12 болады. Енді енді не істейміз? Бұл бізде жауабы плюс пен плюс пен. Жазып қойын мен 2x тиісті. Пи бөлінген 12 қосылған пн, 5 пи бөлінген 12 қосылған пн. Енді мына 2-ге бөлсек болды. Ең соңғы шығаратын нәрсеміз. Сонда пи бөлінген 24 қосылған пн бөлінген 2, 5 пи бөлінген 24 қосылған пн бөлінген 2. Так, е нұсқасында. Так. 23-ші есеп. Жақсылап мән береміз, бұл бізде геометрияның планиметриясының есебі. Үш бұрыштың бір қабырғасы 4, ал оған іргелес бұрыштары 30 және 45, үш бұрыштың басқа қабырғаларын табыңыз дейді. Так, шығарайық. 23. Так. Бір үш бұрыш берілген. Оның бір қабырғасы 4 және іргелес жатқан бұрыштары деген сөз осыған тиіп тұрған бұрыштар 30 және 40. 5 градус. Басқа қабырғаларын тап дейді. Сонда мына қабырғасын x дей салайық, мына қабырғасын y деп ала салайық. Енді бізде бұл синустар теоремасына негізделген есеп. Бірақ формула бар, сонымен шығарамыз. Бұл есепті қиындататын жер мынау. Бізге мына 3-ші бұрыш керек болады, мына жер. 180-нен 2-ні 70-ге сапсасақ 105 градус қалады. Яғни мынандай теорема бар. X-ті бөлеміз оған қарсы жатқан қабырғасы. Мына екі қабырғасын табу керек, x пен y-ді. X-ті бөлеміз синус 30-ға тең болады. 4-ті бөлеміз синус 105-ке. Деген теорема бар, осы жерден x шығады. Енді бұл есепті қиындап тұрған мынау. Синус 105-тің мәнін табуымыз керек. Синус 105-тің мәнін қалай тапсақ болады? Жаза салайын. Синус 105-ті біз бүйтіп жазсақ болады. Синус 60 қосылған 45 деп. Енді бұл синус альфа плюс бетаның формуласы кәдімгі. Не болады? Синус 60 градус, косинус 45 градус, қосылған косинус 60 градус, синус 45 градус деген формулаға. Так, ары қарай. Кеттік. Енді мынау синус 60 градустағы мәні түбір асты 3 бөлінген 2, косинус 45 градустағы түбір асты 2 бөлінген 2, қосылған 2-ден 1, қосылған түбір асты 2 бөлінген 2. Сонда ортақ бөлім 4, түбір астында 6, қосылған түбір астында 2. Мынау бізде не? Синус 105 градустың мәні. Қазір осыны қолданып x-ті табамыз. Так, мына жерге сиядым екен, көреміз қазір. Сонда x тең болады бізде. Мына менен көбейтеміз. 4 пен 2-ден 1-ді көбейтеміз. 2. Сол 2-ні мынаған бөлеміз. Сонда қараңыз, мынандай нәрсе болады. X тең. Мына 2-ні көбейттім, 2 болды. Соны бөлеміз неге? Синус 105, яғни мынаған. Түбір асты 6 қосылған түбір асты 2 бөлінген 4-ке. Енді мына бөлген кезде 2-нің орны ауысатын, 2-нің орны 4 жоғары кетеді. Сонда 8 бөлінген түбір асты 6 қосылған түбір асты 2. Енді бұл жерде не істейміз? Иррационалдан құтыламыз. Яғни екі жақта да түбір асты 6 минус түбір асты 2-ге көбейдім. Сонда мына екеуі бізде а квадрат минус б квадрат болады. Яғни 6 минус 2 4 болады. 4 пен 8 қысқарады. Сонда 4 болады. Мынамен қысқарды и түбір асты 6 минус түбір астында 2. Енді бізде бұлай қалдыра салмаған, қателеспесем, тағы да түбір асты 2-ні жақсының сыртына шығарған сияқты. Так. Әзір көрейік. Ана 4 шықты, 2 болады ғой, айтпақшы. Адам 4 шығады, 8 мен 2 болады. Енді мына түбір асты 2-ні де жақсының сыртына шығарып жіберген, 2 түбір асты 2 деп. Сонда ана кішкене не қылады?
Tübü rastı 3, minus 1. Tak, bunda cevap özü bir ağı yerde tur. En nuskasında tur, körüp tursun mu? Başka yerde onda nesil yok, sonunda biz 2-na y-ti tabudun kajeti yok. Naminak biz eseptin cevabını tabuduk, en nuskası eken. Tak, kelesi. Şimdi 2 esep kaldı. Şimdi bulardım, bulay. Ауызша шарасыламыз. Так, суға батқан кемеден 6 қап алтын монеталар табылған. Бірінші қапта 60, екіншісінде 30 дейді. Так, 60 дейді. 30. Одан кейін 20 дейді. Одан кейін 15 дейді. Так, 4 еу. Одан кейін 5-ші мен 6-шыны тап дейді. Мына екеуінің ішінде қанша монета болған дейді. Бір заңдылық бар дейді. Енді байқасақ, бұл жерде негізі қатты қиын нәрсе емес. 60-ты 2-ге бөлеміз 30, 60-ты 3-ке бөлеміз 20, 60-ты 4-ке бөлеміз 15, 60-ты 5-ке бөлеміз 12, 60-ты 6-ға бөлеміз 10. Сонда есептің жауабы Е нұсқасында. Сонда заңдылықпен жазылған. Келесі. Мына жерде қайсысы артық дейді? Бұны табу үшін де қатты қиын нәрсе емес, негізі кішкене ойлану керек. Мына ішінде 4 бұрыш тұр. Сыртында 5 бұрыш тұр. Мына жерде ішінде 1 2 3 4 5 6 бұрыш тұр. Сыртында 7 бұрыш тұр. Мына жерде ішінде 5 бұрыш тұр. Сыртында 6 бұрыш тұр. Так, мына жерде ішінде 1 2 3 5 бұрыш тұр. Сыртында 1 2 3 4 5 6 7 бұрыш тұр. Мына ішінде 3 бұрыш тұр. Сыртында 4 бұрыш тұр. Егер байқасақ, бір ғана бұрыш артық болып тұр барлығында, тек қана мынада ғана, 4-ші суретте ғана сыртындағы бұрыштар саны ішінен 2-ге көп болып тұр. Сондықтан артығы бұл жерде болады. Осымен аяқталды. Қашан кіресіз? Енді белгісіз қашан кіремін, қашан кірмеймін. Сіздер өте төмен деңгейде репост жасадыңыздар алдыңғы жолы. Мүлдем жасалған жоқ, сондықтан мен сабақ өткен жоқпын. Кімде кім үлгермей қалған болса, қазір қайталап көрсеңіздер болады, трансляцияны қайталауға болады. Сол жерден көресіздер. 24 сағат сақталады. Ақыл кеңес дейсіз ба? Мотивация. Енді мен психолог емеспін, шын бірден айтайын. Мен ешқандай бір қанаттандырып жіберетін бір андай бір сөздер айта алмаймын. Енді біз адам баласымыз, адам баласы басқа жаратылыстарға қарағанда немен? Ақылмен ерекшеленген. Ақыл берді бізге. Егер желкеңізде басыңыз болса, онда сізге ешқандай мотивацияның керек жоқ. Сол басты қолдану керек болды. Бір мотивация беретіндей, бір сіз ауырып жатқан адам емессіз, өмірден түңіліп жатқан адам емес қой, мотивация беретін. Ертеңіз болашағыңыз үшін қам жесеңіз болды. Репост азайтасыз ба дейді. Енді мен осы уақытқа дейін менің сайтыма жазылды көп оқушылар, маған менің курстарыма қатысты. Қазір олардың балдары 20-ға жетті. Вот солай істеу керек еді сіздерге. Отыға аз уақыт қалды, мен сіздерге қазір дайындал деп, не деп айту уже кеш шығар, өйткені математика деген ол кішкене көп дайындықты қажет ететін нәрсе. Болып қойды, біз бітірдік. Жоқ, Семей қаласында өткізген жоқпын мен. Бұйырса,
Менде жоспар бар, Батыс Қазақстанның әр қаласына барып сабақ өту келесі жылы. Атырауға, Маңғыстауға, Ақтауға бұйырса барып өтсем ба деген жоспар бар. Жақсы, басқа сұрақтарыңыз болмаса. Сау болыңыздар. Биыл енді ұбыты дайын жақындап қалды ғой, несіне немсеміз? 22 күн үстінде жарайсыз, иә. Жақсы. Форма жаттау үшін есеп шығару керек болды, басқа ешқандай не жоқ. Ай, жаңа не қылдыңыз деп қосылды ба? Есіме қалдым дейді. Юкоға шеді, Юкоға. Оңтүстік Қазақстан облысынан маған ешқандай шақыру келген жоқ. Аман болыңыздар. Рахмет сізге. Сіздер де аман болыңыздар. Енді білмеймін қашан кездесеміз. Енді тағы да сабақ бола ма болмай ма ол жағында ештеңе айта алмаймын. Сау болыңыздар. Мені оқушылар шақырады, мұғалімдермен келісіп, солай. Қазір болсам болуға дейін жақсы шығар алам ба дейді. Ол тек сізге байланысты, сіздің қабілетіңізге байланысты. Қанша жинап жүрсіз қазір? Келесіде көріскенше. Жақсы, сау болыңыздар.